Қазақстан еліміз, яғни өзіміз айырлы конституциялық құқықтық мемлекет ретінде бекіткен ел. Әлемдік аренада дін мемлекет істеріне араласпайды. Және мемлекеттік істер діннен өзара бөлінген. Кез келген адам өзінің діндарлығын ашық айқын көрсете алады. Бұған мемлекеттік тұрғыда, құқықтық тұрғыда ешқандай да шектеу қойылмаған. Діндар қоғамның ортасында зайырлық туралы жаңсақ пікірлер қалыптасқандығын біз көреміз. Яғни зайырлықты көп жағдайда атеизммен шатастырып алатын мәселелер орын алып жатады. Жоқ, бұл зайырлық, бұл мемлекеттік басқарудың, қоғамды басқарудың бір принципі. Бұл зайырлық деген нәрсе, бұл діндарлыққа қарсы шығу деген ұғымды білдірмейді. Заң әрқашанда үстемдік ету керек. Неге десеңіз, ол әлемнің өзі белгілі бір заңдылыққа негізделген. Мысалға Ньютонның тартылыс заңын алып қараңыз, астрологияны алып қараңыз. Бізде бар, кездеседі. Жаңандай заңдылықтарға бағынғысы келмейтіндер, үй ішінен үй тіккісі келетіндер. Мен айтарым, бұл үлкен қателік. Неге? Кез келген жерде, кез келген жағдайда, кез келген қоғамда бір жүйелер болу керек, нормативтер болу керек. Ол неге алып келеді? Ол бірінші кезекте адамның, қоғамның, мемлекеттің өркенде өсуіне, қарыштап дамуына жол ашатын дүние. Заң әрқашанда үстемдік ету керек, және кез келген индивид бұл заңдылықтарға бағынуға міндетті. Қоғамның тыныштығы үшін, мемлекеттің қауіпсіздігі үшін, еліміздің тұрақтылығы үшін заң керек.